Әрбір бір тағдырдың артында рухани бір білімсіздік, рухани кедейшілік, рухани кемшілік, қателік, рухани азғындық, рухани адасушылық тұр ма деп ойлап қаламын да. Бұның барлық нәрсенің карма заңына бағынады да. Тақуалық биіктеген сайын таза ақыл адамда пайда болады ау деймін. Жетесі ашылады ма, санасы ашылады ма деп ойлап келемін. Біз европалық мына жалпы әлемдік армейдегендік жүйе дейді ғой, әбілістің жүйесі. Сол жүйеге біз байланғанбыз. Өйткені біздің қазір біліміміздің бәрі Европа менен, Америка мен, латын елдерімен сәйкес болу керек. Онан асуға болмайды. Жете сана деген ұғымды қазаққа ғана берген. Көп түсінбей жатыр жаңағы сөзіңізге қарсы шығып жатыр. Орыстар біздің жеміз болып келеді дегенге. Мысалы қазақ, созақ, Зейнеп үшеуі бір туады ғой. Күнде шайтаннан таяқ жеймін. Күнде шайтаннан жығылып қалам аға. Иә. Жалғыздық, рухани ауру оларда жоқ. Шәкәріміз айтқанда, мисізді ауру болмайды деген да. Мисізді ауру болмайды деген. Қара нәсілге байлау деген бұдан артық опасыздық, бұдан артық алтын сату, бұдан артық Құдайға қарсы шығу бола ма? Жоқ қой. Алланың жолынан бұрылыс таба алмайсың деген. Не деген сөз? Алланың жолында түзу. Біздің тағдырымыз келе жатыр ғой. Оған бұрылуға болмайды. Біз қазір бұрылып алдық та Қызылбастар елінде масқапқа жалғанып кеттік. Яғни төрт масқаптың өзі ол бір жүйе болу керек. Сол тамақпен сен баланың жетесін, санасын жабасын деген түсінде алмай қойды маған. Оны түсінбейді. Сол әйелдер неге түсінбейді? Олар бақыттың қайдан бала пайда болатынын білмейді. Тан бұны бақытты жоғалту үшін бұған бірінші, ең бірінші қызмет жасаған біздің мына Нұрсұлтан елбасымыз болды да. Ол айтты, біз 30 елге ұқсап бақытты боламыз деді да. Мына 30 ел бақытты дейді. Бақыт деген не? Бақыт деген денсаушылықта тұр. Ол сенің тән саулығың емес. Сен ақыл есің, жете санаңның дұрыстығын денсаулық дейді. Сосын екінші ақ жаулық дейді. Ақ жаулық деген міне қызды ақ жаулықты қылуға көсірудің өзі мінекей. Бұл үлкен байлық мінекей. Мінекей. Сонан кейінгі он саулық дейді. Жас келді, енді төсек қатынасы деген ол болмайды. Біз қазір сен кемпір болдың, мен шал болдым деген болу керек та. Егер де бір әйелмен шектеліп қалатын болсаң, сен сол әйелге ғана жететін ұрықты саған Құдай береді. Екі үш әйел өтін болса, сол екі үш әйелге жететін ұрықты саған өтін. Еркек солай даму үшін биіктігіне ған. Енді мен журналист болып, журналист саласында жұмыс істеп жүрдім ғой. Сонда бізді деген жаңа экскурсияға шақырып, Назарбаев мырзаның жекеменшік кітапханасына бардық. Иә. Кітапханасына барып, енді Құдайдың қалап тұрғаны ғой. Мен қолымды создым да бір кітапты алып шықтым. Алып шықсам, автор Александр Драгунский деген екен. Аты Новый старый мир дейді. Сөйлетін шығарып қояйын. Сосын бір аштым да, қарасам, сызып қойған екен Назарбаев. Не сізіп қой деп қарап қызық көріп қалдым да, ол деген бұқаралық ақпараттарды қалай қолдану керек екенін жасырып қойған да. Ол төртінші билік емес, ол қазір бірінші билікке жақын деп. Бірінші билік? Бірінші билікке жақын деп, соны сізіп қойған екен. Сол арқылы мен көзім жетті, қазір бұқаралық ақпарат бәрі билікке жұмыс істеп жатыр деп. Бірге, ол рас. Берік Уәли, жаңағы Тоқаевтың пресс-секретары, сол қосылып тағы бір қасында бір автор бар екен, жазған екен. Осы Астанадан 130 шақырым жерде әулие қоры табылды деп. Қанды әулие емес деп кім айтады? Әулиелер қоры ол айтып мойынды, бірақ сол бір әрбір заводтың артында бір қазақтың жігіті тұр ғой, бір кісісі тұр. Иә. Сол қолын жылдып тұр. Былай қарасаңыз, заводтар керек бізге. Біздер деген соған мұқтажбыз. Жарайды, 5 завод, 15 завод, 20 завод, но 25 завод емес қой. 25 завод келсе, ол деген Қазақстанға темір қақпан емес па? Қандай сұрақ менде ойландырады, шында бұл қалай болады деген сол ойыма мен тылсымнан жауап аламын. Осын біраз ойланып жүргенде мен сосын өзім бір жауап алдым да, соны қайтадан сұраттым. Әр нәрсенің жолы болу керек қой. Сұратқанда маған мынандай жауап келді. Бұна жердің егесі ол Құдай. Сонан кейін әруақтар бұның бақылап тұр дейді. Бұл қалай болатын әруақтар бақылап тұр. Яғни Құдайдан сұрап отыр, сонда бір артық кеттірмеуге бақылап тұр. Сондықтан бұл жерде не? Бұл жерде саясат дұрыс емес. Біз әуелі өзіміз ата заңын қабылдануымыз керек. Ата заңымыз бірінші ата заңынан қабылдамай біздер оңбаймыз. Біз ешқандай завод кіргізуге болмайды. Солай шарт қою керек. Әуелі ата заңды қабылда, қазақ өзінің дәстүр үстемдік алсын. Әуелі біз адамдықтың үлгісі болу керек та.
Құдай оны біз жеріміз қадірлесек, Құдай басқа ұлтқа біздің жерімізді былғауға жол бермейді. Мәселе біз өз жерімізді былғап отырып, өзіміздің дінімізді, ділімізді бәрін былғап отырып, біз Құдайдың алдында жақсы болуымыз, басқа ұлттың бізге керек емес, біз бәрін артық болуымыз керек дейді, да? Осының бәрі ақымақтық. Қазақ халқын тағы да айтып кетемін, қазақ халқын біз әлемге жете сана қуатын қосу үшін жаратқанбыз. Біз әлемді тірілту үшін жаратқанбыз. Бізге киім кию қиын, ата дәстүрін ұстау қиын, таза тамақ ұстау қиын, бізге тіптен дұрыс қазақша сөйлеудің өзі қиын. Міне осы тұрған бұл біздің соғысымыз енді. Мына ел билік бәрі ауысады. Мынандай саясатпен сондықтан ал біз рухани оянсақ, біз табиғатты өзгертеміз. Алла тағала бізге жер көктен несібесін ашпай, ешқашанда қазақ бақытты бола алмайды. Біз қазақ ұлт болып өзін құра алмаймыз, азымыз ғана қаламыз. Сондықтан мен айтып жүргенім тек азымыз қалу емес, біз көбейік, көп қазақ болайық, бақытты қазақ болайық, онда да жетеді саналы қазақ болайық.